Теміртау қаласында елбасы атындағы тарихи мәдени орталықта тұңғыш президент күніне арналған елбасым мақтанышым атты кино кеш өтті. Шақырылған қонақтар елбасының жүріп өткен өмір жолы мен бағындырған белестерінен сыр шертетін мұражайды аралап, концерттік бағдарламаны тамашалады. Теміртау елбасының алғаш еңбек жолын бастаған шахар. Сондықтан мұнда өткен әрбір шара тікелей мемлекет басшысымен байланысты болады. Кино кешіне президентпен бірге қызмет істеген әріптестері, облыстағы қоғамдық ұйым өкілдері, ардагерлер, жұмысшылар мен этномәдени бірлестік өкілдері және жастар қатысты. Сонау 80-ші жылдары қарағандылық кеншілер алаңға шығуға мәжбүр болды. Жұмысшылар өз құқықтарын қорғағысы келді. Сол бір қиын қыстау шақта барлық шахтерлер мен басқарушы адамдар, кәсіподақ мүшелері бірауыздан Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа сенім артты. Еліміз ширек ғасыр ішінде ғасырға жуық жолды бағындырды. Мемлекет басшысының тікелей сарбаз саясатының арқасында экономикамыз дамып, іргеміз бекіді. Тынымсыз еңбек толайым табыстарға жеткізді. Бүгінде әлем мойындаған Қазақстанға айналдық. Елбасының еңбек жолына арналған залдар алып, ескірмес естеліктермен қауышқан президенттің серіктері осылай дейді. Бірге үй алдық ол уақытта, сондай қызық жастық шағымыз 26 жыл бірге болды. Сондай Нұрекен біздің есімізде әлі күнге дейін. Барлық жұмысқа оғысы сондай белсенді қатынасқан, бізді де соған қамтып, бізді де соған шақырып жүрді. Осы Теміртаудағы мынау жасыл желек, мысалы ағаштар, осының 80% деп айтсам мен артық айтпаған шығармын, сол біз салған ағаштар. Салтанатты кеште үлкен экраннан ұлт көшбасшысы жайында киноэпопеядан өзінділер көрсетілді. Отандық киногерлер түсірген туынды ел тәуелсіздігімен оның тұңғыш президентінің өмір жолына арналады. Айнұр Абдиева, Сайлау Иліков, Әсет Асайынов, Қарағанды облысы, Хабар 24.